әлеуметтік желіден адвокат абзал құспанның ватсап топтарында серікжан біләш туралы айтқан көзқарасын бағасын тыңдадым сайрагүл сауытбай оқиғасының орта шенінде серікжан екеуінің келіспей кетіскенін де сырттай білуші едім бұл енді олардың өз мәселесі мен тек абзалдың вотсап топтағы сөзіне өзімнің жеке пікірімді білдіруді жөн санадым мен екеуін де сырттай танушымын екеуі де ұлтшыл азамат болған соң көңіл бөлемін бағалаймын мен түсінікті болу үшін сұрақ жауап ретінде қарастырайын біріншісі абзал серікжанның мақсаты не қазақ билігіне қарсы шықпайды менше қазақы ортаға іріткі салу депті жауап а серікжан мақсатының қытай қазақтарының басындағы ауыр жағдайды ақ қағаз қара сия арқылы әлемге жеткізу екен әлде қашан жариялаған сол жылда табанды күресіп келеді үлкен нәтижеге де жетті б қазақстандағы қытай экспансиясына қарсы ағарту жұмысын жасауда мақсаты өте айқын білесің мойындағың келмейді ал қазақ билігіне оппозиция болу ойында жоқ бола қалған жағдайда билік келетіп қоймасын бәріміз де білеміз оны жүйеге қарсы саясатқа араластырудың керек жоқ екінші сұрақ абзал алматыда ұйғырлардың шығыс түркістандық ұйымының жиналысында қатысып жихадқа шақырды депсің жауап бұл адвокаттың аузынан шыққан сөз дегім келмейді жалған ол басқосу амал кафесінде өткен ұйғыр башқұрт қарашайт тағы басқа мәдени орталықтары ұйымдастырған қалалық ішкі саясат бөлімінің өкілі қатысқан құран бағыштау ас болған қонақ ретінде серікжан қытайдағы түркі халықтарының халін баяндап ақпараттық соғыс арқылы күресіп жатқанын айтқан жалақорлар жихад сөзін қиып алып соттатпақ болғанын оны сот ақтап өкім шығарғанын әсіресе сен жақсы білесің оразада біліп тұрып өтірік айту жарамас үшінші сұрақ абзал ұйғырларға жер берейік деген нестіп көңілін қалыпты жауап сол видеоны дұрыстап қарасаң ұйғырға жер берейік деген ешкім жоқ ербол дәулетбек күйінгеннен егер қазақ билігі қытай экспансиясына қарсы тұрмаса онда енді жарты ғасырда қазақстан Қытайласып теді. бітеді өйтіп қытайға қор болғанша қаны бір мұсылман ұйғырды көшіріп алайық деген кекесімен шартты рай түрінде айтқан жіктік жалғауы бар сасе шартты рай серікжан тек сұхбаттасушы сөздің мәніне назар аудармай сыртқы формасына қарап шала түсініп пәле жауға болмас осы ұлтшыл жігіттердің бүгінгі бейбіт күндегі арпалысы сол қасиетті қазақ жерінің мәңгілігі үшін екенін түсінуді сендерге жазбаған екен төртінші сұрау абзал ұйғыр конгресі деген сөздерді естіп қалып жүрдім солардан қаражат келіп тұрады депсің жауап бұл дол бар. кәсіби күмән кәсіби адуақатқа жат сөз қытайда зардап шегуші қазақпен қоса ұйғырлар да бар ұйғырлардың біз сияқты сүйенер отаны жоқ сол үшін де батыс қоғамына сүйенеді ақш пен еуропа ұйғыр мен тибетке баса мән береді олардың түпкі мақсаты да серікжаннан басқаша олар қытайдан дербестік алғысы келеді ал қытай қазақтарында мүлде ондай ой болған емес болмайды да тек бұрынғыдай мамыражай өмір сүргісі келеді немесе кедергісіз қазақстанға қоныстану соңғы жылдары жағдай мүлде басқа бағытқа кетті саяси қысым күшейді ұлт халық болған соң әділетсіздікпен күресер ұлдың болары хақ қой сол миссияны орындау серікжанның мойнына түскен екен міне сол жолда небір кедергілерге ұшырауда ондай жағдайда қазақ пен ұйғыр ұлтшылдарының қытайдағы түркі тектес бауырларына байланысты хабарласып ақылдасып тұрғанның не сайып? 5. сұрақ абзал қазақтар шулап жатқанда ұйғырлар пайда табуда депсің яғни сайрагүл қайша сияқты қазақтар заңсыз өткен шекарадан сансыз ұйғырлардың қазақстанға өтіп кеткеніне сенімді екенсің мүмкін бұл енді серіжанға еш қатыссыз мәселе мұндай сұрақты билікке шекара қызметіне бағыштағаның жөн әрі негізсіз қатыссыз сөздер жалпы абзал інімдің ұлтшылдығын қанша бағаласам да мына жүйесіз негізсіз топаны көп сөздерінен сәл түңіліп отырмын серікжанның еткен еңбегін бағаламақ түгілі қолдан келсе халық жауына айналдырып жіберуге дайын сияқты міне біздің көзі ашық ұлтшыл азаматтарымыздың сиқы ұлттық мүде бейгінде қашан басымыз қосылар екен бұл жазба бахан берікжанның фейсбук парақшасынан алынды